жолы дерті деген соң, мысалға айта кетейік. Жылына туберкулезден 2 миллион адам көз жұмат. Оған әлемде 33 миллион адам шалдыққан. Осы тұрғыдан қарасаң, коронавирус аса қатерлі емес секілді. Бірақ оның сұмдығы төтеден тап беріп, дені сапсау адамды әп сәтте алып ұратынында. Оның үстіне ем-домы да жоқ. Дәл қазір әлем дәрігерлері түрлі препараттарды сынақтан өткізіп, белгілі дәрілермен науқастардың иммунитетін көтеріп, жанын аман сақтап қалып жатыр.